82 жастағы Айтжамал әже жалдамалы баспанасынан айырыламын ба деп қорқат. Сұрапыл соғыс жылдарында талмай еңбек еткен ол бұл жатақханада 5 жыл бойы тұрыпты. Аядай бөлмені 35 мың теңгеге жалдаған. Көпті көрген қартана бөлмелеріңізді тез арада босатыңыздар. Жөндеу жұмыстарын жүргіземіз деген басшы ұсынысына қайда барарымызды білмей абдырап қалдық дейді. Мұны өзге тұрғындар да қоштап отыр. Көбісі жатақхана иесін өмірі көрмегендерін жеткізді. Ал пәтер ақы мен коммуналдық төлемдердің пұлын комендантқа өткізіп отырыпты. Комендант или не понимаем, кто это. Вообще, хозяина нету здесь. Мы не знаем хозяина кто. Осы жылдың ақпан айында ғана бұл жатақхананы емденген жаңа қожайын күрделі жөндеу жұмыстарын жасайтынын хабарлайды. Су және жылу құбырлары алмастырылғаннан кейін қайта көшіп келуге мүмкіндік болатынын айтады. Проблема бұл жерде жоқ. Білмеймін, адамдар проблема қылып отыр ше. Қараңыз, қанша 25 семья шықпай тұр, 3 семья шығып тұр да мысалға. Үш ақ семья шығып тұр. Сол үш адам айтқанда сіздер еріп тұрсыздар да, былай айтқанда ше. Ремонт маған бітіру керек. Үш адам үшін мен 85 сомнан ұстай алмаймын. Бір айдан кейін қайтасын аламыз деп отыр тұрғындарда. Ремонты біткеннен кейін, жаңа жөндеу жұмысы біткеннен кейін. Осы мақсатта жиналып отыр осы кісілер. Бұл кісілер қазір қайққа шыққылары келмейді. Қалған адамдардың барлығы бір айға уже кетіп, басқа жақтан комнатаға алып, басқа жақтан кетіп қалғандар. Жатақхана иесі шілденің 20-сына дейін тұрғындар бөлмелерін босатпаса, сотқа шағымданатынын жеткізді. Алайда тұрғындар баспаналарын босатқысы келмейді, себебі өзге барар жері жоқ. Аулаға шатыр тігіп, жөндеу жұмыстары аяқталғанша бөлмелерімізді күзетеміз дейді. Айжан Шамшидин, Аль-Фараби Гусенцов, Алматы телеарнасы.